мемлекет басшысы сондай бір кереметтей шешім қабылдап өте қуанышты жағдай. Енді қуанышты отырғанымыз негізгі жағдай облысқа инвестиция келеді, облыстың әлеуметтік экономикалық дамуында өте үлкен өзгерістер болады, ақша құйылады, жаңа жұмыс орындары болады, ары қарай дамиды деген сөз ғой. Содан көркейіп өңіріміз ары қарай дами берсін. Қуаныштымын. Енді тегін келіп отырған жоқпын, сіздердің оқу орындарыңыз өте үлкен тарихы бар, біздің тұлғалы қазақтың үлкен азаматтары шыққан, алаштың үлкендеріміз шыққан сондай киелі оқу орны. Соны ойланып отырып, болған мен 2 жыл бұрын, 4 жыл бұрын. Соны пандемия өтті бір. Келіп өткен жылы тағы біраз оқу орындарына болып кеткенбіз. Шәкәрімде болдым. Содан бүгін бір тісіне шығып келіп, бір екі оқу орны болайық деп осына келіп отырмын арнайы. Бәрі сіздермен кездескеніме қуаныштымын. Енді өте жоғары деңгейлі аудиториямен кездесіп отырмын. Сондықтан сіздерге баяндама сияқты ұзын, сіздердің көп құнды уақыттарыңызды алмай қысқаша ғана тоқтап өтейін мен негізгі бүгінгі болғалы жатқан өзгеріске. Өздеріңіз жақсы білесіздер, мемлекеттің басшысы үлкен саяси реформаларды жүзеге асыруды қолға алып, қоғамға үлкен қазір істің бастамашылық жасап отыр. Бұл жерде енді негізгі мәселе конституциямызға өте үлкен өзгеріс кіргізу. Енді 98 баптың 33-ін кіргізу деген конституциямыз 1/3-іне жаңарады деген сөз. Бұл неге керек, кімге керек? Бірінші, қоғамымыздың ары қарай дамуына керек. Сіздер мен біздерге керек, болашақ ұрпағымызға керек, қазақ елінің ары қарай дамуы үшін керек. 30 жылда талай шаруа халқымыз жасады. Шекарамызды шегендедік, нарықтық экономикаға көштік, тәуелсіздігімізбен өз жолымызбен дамып келеміз. Әлемдегі нарықтық жолға түскен экономикасы бар елдердің қатарында тәуба. Бірақ супер президенттік басқару жолы ары қарай бүгінгі келмейді. Енді мына қаңтардағы оқиғадан кейін көп нәрсеге басқаша баға берілді. Оның алдында да осы міне бүгінгі өткізіліп жатқан саяси реформаларды бұл басталып кеткен дүние болатын. Қасым Жомарт Кемелұлының осы үлкен қоғамның алдында, қоғам болашағының алдында жауапкершілік мойнынып ел басқарғалы бері. Міне бүгін жинақталып кеп, өткен мына оқиғалармен байланыстырып, қоғамды ары қарай жаңа жолға түсіру керек, біз демократия жолымен дамуымыз керек. Барлық биліктің күшінің бәрін, құзыреттің бәрін бір адамның президенттің қолына жиып алып, супер президенттік ел болып ары қарай даму дұрыс емес деген шешім қабылданып, міне бүгін қоғамға өзі үлкен бастамашылық жасап отыр. Негізгі мәселе супер жаңағы президенттік модельден кету. Қысқаша осы жаңа үш бағытқа тоқтап өтейін. Бірінші, президенттің өзі мысалы бұрынғы көп заңнама басқа дүниелер келетін болса, өзгерістер қабылданған. Бір адамға, президентке жаңағы құзыреттілікті жинау, бір жерге шоғырландыру болса, қазір керісінше биліктің басқа тармақтарына басқару тетіктерін беру, депутаттарға жергілікті өзін өзін басқару мен жергілікті өзін өзін басқару бюджетін дамыту, халықты, қоғамды, көпшілікті басқаруға жұмылдыру, бұл ретте жаңағы тыңдай білетін қоғам құру, халықтың пікірін, ұсынысын шама келгенше ескеріп, соған қызмет жасау. Бір адамның қолына жиналмау керек. Қоғам осыған
қарапайым сөзбен айтсақ, қоғам қатысып жүр. Өзіміз дұрыс жол тауып, дұрыс шешім қабылдауымыз керек. Енді бір қызын қолында соғырландырмайтын бол деп отырмыз қысқасы. Сол сияқты жаңағы әкімдердің шешімдерін қайтып алуға да президент кіріспейді. Екінші өкілді болғандар өкілеттіктерін қалыптастыру. Бұл жерде жаңағы сайлау бойынша. Мысалы, мәжіліс бүгінге дейін мәжіліс депутаттары партиялық тізім. Енді жалпы мәслихаттың депутаттарын сайлауында, мысалы, облыстық мәслихатта қазір 50-50 ғой, иә? Иә. 50-50. Бұл деген өте үлкен өзгеріс. Мысалы, бұрын мәжілісте бізде 107 депутат бүгінге дейін қолданыстағы заңнамаға сүйенсек, соның 7-і ассамблеядан, 98-і партиялық тізіммен. Бұндар өзгеріп отыр. Енді жаңағы ассамблеядан сенатта бұрын 15 болатын болса, енді 10-10 бесеуі АНК ұсынады, солардың ұсынысын ескере отырып тағайындалады. Бүгінгі дейін мәжіліс заң жобасын мақұлдайды, қабылдамайды. Мәжіліспен мақұлданған заң жобасы бізге сенатқа келеді. Сенат қабылдайды. Енді заңды жақсы білесіздер. Сенат қабылдаған заң президент қол қойғаннан күшіне енеді. Енді бұл жерде де сіздер енді жолдауды бәрін оқып шықтыңыздар. Қазіргі референдумға бара жатқан жобаларды жақсы білесіздер. Қазір бұл жерде де өте үлкен өзгерістер бар. Мәжілістің рөлі халықпен тура сайланады. Мәжілістің рөлі қазір күшейеді. Заңды қабылдаудың ең негізгі шешімі мәжілісте болады. Енді Қазақстан Халық Ассамблеясының квотасы сенатқа беріледі. 15 болса қазір енді ол 10-ға дейін қысқарып отыр. Оның бәрі міне осы жерде тоқтайық, иә. Президент өзінде 15-ті 20 қылып отырған жоқ қой, 15-ті 10 қылып отыр. Өзінің жаңағы қызметін бөліп беріп отыр. Құзыреттікті беріп отыр. Басқа тармақтар күшейіп отыр деген әңгіме. Міне осы жағынан өте үлкен өзгеріс болады. Мәжілістің рөлі күшейеді. Енді үшінші жаңағы болған жатқан жаңалықтарға тоқтайтын болсақ, азаматтардың құқықтары бойынша өте үлкен жаңалық болады. Бірінші, өлім жазасы алып тасталынады. Бізге бұған дейін мораторий болғанмен пожизненный болды да, өлім жазасы мен жағдай басқа болды. Енді толық өлім жазасы бізде тоқталады. Енді бұл жерде енді бөліп айтатын, сіздерге акцент жасайтын дүние, қазір мәслихаттың біздің депутаттардың құзырында талай мүмкіндік болады. Қазіргі жаңалықтың тағы бір мәселесі, уәдесін беріп жұмыс істемеген депутатты атазбат етуге болады, ол мүмкіндік ондай болады. Енді мәслихаттарға қазір өте үлкен құзыреттілік беріліп отыр. Ең негізгі қорытынды. Референдум өткеннен кейін бүкіл халықтық референдум шешімі бойынша қолдау табылған жағдайдан кейін ары қарай 20-ның үстінде жаңадан заң жобасы қабылданады. Өйткені осының бәрін жүзеге асыру үшін біз референдумда дауыс беріп иә дейміз, ары қарай жаңағы президенттің қойып отырған жаңағы
реформасы, саяси реформасы жүзеге асу үшін заңнамалық негіз керек. Біздің парламенттің міндеті президенттің осы тапсырмаларын жүзеге асыру үшін сапалы заң жобаларын қабылдау. То есть заңнамалық тұрғыдан саяси реформалардың жүзеге асуын қамтамасыз ету. Ең негізгі, міне, әсіресе студенттерге айтатынбыз, ең негізгі супер президенттік басқару емес, жаңағы басқару тетіктерін жетілдіру біздің жергілікті жердегі халықты, мәслихатты, бүкіл қоғамның пікірін ескере отырып, ары қарай демократиялық түрде дамуымыз сөздің қысқасы. Осының бәрі не үшін керек? Президент өзінен құзыреттіктерді беріп жатыр. Халықтың пікірін естіп отыр. Міне, ең негізгі сіздердің түсінетін жағдай сол үшін дауыс берсін. Талай жерде кездесу өткізіп, мен екінші рет келіп отырмын соңғы екі аптада. Аудандарда, коллективтерде, оқу орындарында болдым, шаруа қожалықтарында. Халық осы жолы өзі барып дауыс бергісі келіп отыр деп айта аламын. Талай сайлаулар болды, талай қилы уақыттар болды ғой, жасыратын жоқ. Ал осы жолы президентімнің бастамасына сеніп, мен дауысым бұл жерде керек, түсініп, бізге өзгеріс қажет қой жастар, иә? Қажет. Өзгеріс қажет деп бара жатырмыз деп. Өздері тоқтатып, ақсақалдар өздерінің пікірлерін біргізіп, біз жастарға айтып отырмыз. Мына өте дұрыс екен. Біздің халықтың өне участиесі, управление государства. Соның бәрі өте үлкен жаңалық қолдайтын жоқ. Жалпы, мына бүгінгі кездесіп отырған аудиториям өте подготовлен аудитория. Сіздер өздеріңіз, үгітшісіздер, жақсылыққа өздеріңіз насихатшысыздар. Ұстаздар, студенттер, педагогтар ертеңгі қоғамда ары қарай бұлақтың көзін ашып, жаңағы реформаларды жылжыту үшін біздің экономикамыз дамыту үшін керек. Соған ертең кадр дайындайтын, ертең инженерді, космонавты да бәрін дайындайтын мектептерге барып сіздер, студенттер, солай ғой, педагогтар. Сіздер болашақтасыздар. Бүгін президент жастарға өте үлкен сенім артып отыр. Президент жалғыз шешпейді, парламент жалғыз шешпейді, мәслихат жергілікті жерде жалғыз шешпейді. Біз қоғам болып, бүкіл ел болып шешеміз. Енді бүгінгі мына саяси реформалардың негізгі мақсаты осыған қоғамның барлық жаңағы өкілдері қатыса алатындай осыған өздерінің ықпалдарын тегіз алатындай тетіктер болу үшін жаңағы заңдар қабылданады. Ал заңдар қабылдану үшін конституция дегеніміз не? Конституция дегеніміз ол біздің негізгі заңымыз. Конституциялық заң екінші конституциядан кейін үшінші қарапайым заң. Солай ба? Сондықтан кез келген конституциялық заң, я болмаса басқа қарапайым заң конституцияның негізгі талаптарына қайшы келмеу керек. Міне, осыған бірінші конституция өзгеріс кіргізіп алып, ары қарай заңнама жетілдіріледі. Міне, оны сіздер жақсы түсініп отырсыздар. Жастарға өте үлкен қазір мүмкіндіктер ашылады. Жастарды кәсіпкерлігін қолдау, жастарға басқа дүниелер, осы жақында міне парламентте жастар мәселесі бойынша үлкен парламенттік таңдау өтті. Парламенттің қабырғасында. Ол жерде үлкен мүмкіндіктер ашылады, өте үлкен міндеттер қойылып отыр. Сондықтан міне осы болашаққа сенетін, осы шаруаларды жүзеге асыратын сіздер, сізге табыс тілейміз. Мен өзім аграрлық комитетте қызмет жасаймын, өзім ауыл шаруашылығының маманымын. Әр комитет, профильный комитеттер заң жобаларымен жұмыс жасаймыз. Содан енді бір 5 минут уақыттарыңыз болса, азық-түлік мәселесіне тоқтап кетсем. Қарсы емессіздер ме?
Ama pandemiye körsetkende kez gelgen memleket özünün özün özü azықтықпен қамтамасыз етпесе болмайды. Бұрынғыдай жақ үлкен глобализация бізге импортпен келіп жатады. Жарайды. Анау бразилистер мынаны әкеп береді. Өзбектер бізге кешмешті әкеп береді. Нан өзімізде бар, картоп өзімізде бар дегендей жоқ. Көрсетіп отыр. Жалпы талап бойынша кез келген мемлекет өзінің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін 80% өзінің қажеттілігінің не қарай өндіру керек. Бізде бір 5-6 түрлі 2-3 жылға қазір программалар жұмыс жасап жатыр. Ұлттық жоба қабылданды. Бұның алдында агроөнеркәсіп кешенінің 17-21 жылдарға даму программасы болған. Қазір енді біздің алдымызда ұлттық жоба жүзеге асып жатыр. Бұл жерде құрметті жерлестерім, қазір кез келген мемлекет өзінің қалыптасып отырған жағдайға байланысты азық-түлік қауіпсіздігімен өте мұқият айналысу керек. Мысалы, қазіргі соғысқа байланысты Украина мен Россия бүкіл әлемнің бидай экспортының 30%-ын қамтиды. 3-тен 1-і. Ал енді қазір ол шықпайды. Қалай болады? Пәленбай мемлекетте аштық болады деген сөз. Осы сияқты Қазақстанда ресурстық әлеует, жердің мүмкіндігі, судың мүмкіндігі, табиғаттың мүмкіндігі өте зор. Енді осының бәрі мәселе тиімді пайдалану. Қазіргі алдымыздағы уақыттағы 1-2 мәселеге тоқтап өтсек, ең бізге қазір қауіп-қатер төндіріп тұрған су жағдайы. 1-2 мысал келтіре кетейін. 2040 жылға қарай біздің қажеттілігіміздің 50% судың тапшылығы болады. Бізге пәленбай куб километр су керек болса, соның 50%. Неге? Ол климаттың жаһандық өзгеруі. Біз суғармалы жерлерімізді, мысалы, Түркістан, Қызылорда облысында негізінен жаңағы Сырдарияның суынан өткіземіз. Сырдарияның суы қазір жаңағы ледниктердің жағдайына байланысты. Жалпы өзбектер көп пайдаланып жатыр. Жағдай, ол жерде сұрақ бар. Іле, Балқаштың жағдайы. Ертіс Қытайдан басталады. Сонда Қазақстанның өзінің жалпы мына пайдаланатын суымыздың 46% жаңағы трансшекаралық өзендерден алады екенбіз. Батыс, шығыста Ертісіміз, Іле, Сырдария, шу талап. 46, то есть біз почти жаңағы тұтынатын судың жартысын трансшекаралық, то есть бастауын басқа мемлекеттен алатын өзендердің суларынан алады екенбіз. Сондықтан біз трансшекаралық әсер деген түсінік бар су кодексінде. То есть өзеннің бастамасы басқа мемлекетте болғаннан кейін бізге оның теріс әсері, зиянды әсері. Қалған жақта водоограничитель салынып жатыр. Жаңағы поливка бәріне пайдаланады. Соның әсерінен бізде судың тапшылығы туындап жатыр. Сондықтан мемлекет басшысы тапсырма беріп, су ресурстарын үнемдеу технологиясымен ғана ары қарай біз дамуымыз керек. Біз бүгінгі суды пайдалану әдіс тәсілдерімен, мысалы, ауыл шаруашылығы дақылдарын суарамыз деген алған судың 40%-ына дейін ол ысырап 100 миллион тонна берсек, оның 40 миллион тоннасы ол урожайға жұмыс істемейді, ағып кетіп жатыр дейміз. Сондықтан жаңағы тамшылап суғару, су үнемдеу технологиялары, міне мемлекеттік қолдау шараларымен осы жаңағы су үнемдеу технологиялары енгізілу керек деген үлкен міндетті қойып отыр. Мен оны неге айтып отырмын? Бұның бәрі біздің азық-түлік қауіпсіздігіміз. Маманға келетін болсақ, Совет одағы тараған кезде бізде Қазақстанда су шаруасында 38 мың маман жұмыс істейді.
kadar bir sakın maman. Bunun Jambal'dan giderim yaratıyor ne institutu, enjener, su şarabasana yüzeyindir atayın deyip. Çok. Olsun bəlimde. Niye gizge bizden katerimiz, azıqlı qovusumuzda kantaması edir için su meselesi odur, balaşaqta. Sonra kay salada olsun. Önümde bir teknolojisi var, bizde gerek kaşet. Jalpı Kazakstan'da erine, bizde azıqlıqın toluq kantaması edin, resurslıq əlüvet çetkilikte ol bar. Dek önümde biz gerek. Jalpı, mesela klimatologiya, sonun içinde agroklimatologiyaya, kazır mene ötü qatı көңіл бөлетін дүние. Мына балалар білмейді, біз бала кезімізде мен мысалы осыдан 25 жыл болған табиғаттың құрылысын білемін. Біздің бала кезімізде ескек жел соғатын әбдекей күні. Марттың 20-сында оған каникулға шығатынбыз. Каникулда кейде қар болмайтын. Жазы күні жылы жаңбыр жауатын. Қазір климат өзгеріп кетті мүлде. Sondan olsun bayağı suyun tapşılığına akeli odur. O dediğimiz bizim azıqlılıkta öndürüğü doğru əsir etkin faktor. Sondan olsun kadar canağı kaladağı su da olsun, suar ıvajı üretin su olsun, başka canağı teknikalıq maksatlarda jumsaytın su olsun, su resursların tek kana önümde ötülkün жасыл экономика, жалпы экологияның жағдайымен қатар тұрған мәселе. Жаңағы экологияны да, жасыл экономикада да оның негізгі құрастыратын негізгі элемент ол су. Су болмаса болмайды. Сондықтан осыған қазір өте үлкен көңіл бөлуіміз керек. Осыған президент жастарға үміт артып отыр. Жастар біздің қазір өте жақсы жобаларды қолға алып отыр. Жасыл экономиканың дамуы иә. Жаңағы су үнемдеу мәселесінде қоғамда жалпы ертең балалар тәрбиелейсіңдер, ертең сабақ бересіңдер. Біз кішкентайларымызды, балаларымызды бала кезінен осыған үйретуіміз керек. Соған сіздер үлкен ертең үлес қосады деп мен сенемін. Ал енді жалпы мал шаруашылығы өніміне келсек, жаңағы селекция мен тұқым шаруашылығы жаңа технология бойынша бізге үлгі қоятын шаруашылықтар бар, бірақ дегенмен де агроөнеркәсіп кешенінде әлі біздің жаңағы азық-түлік қауіпсіздігімізді қамтамасыз ету үшін шаруалар әлі көп. Ненің саяси реформалардың негізгі мақсаты адамдарға жағдай жасау. Әлеуметтік жағдай азық-түлік болмаса болмайды ғой. Сондықтан бәр жағдайды біз барамыз да азық-түлік көбейтіп тұрамыз. Кадрда, жастарда күшті болады. Біз азық-түлік мәселесіне өте үлкен қазіргі климаттың жағдайына мына жағдайларда көңіл бөлуіміз керек. Жастар болашақ сендердікі, осы жасалып жатқан реформа бәрі сендер үшін. Аңсаған, көксеген біздің ата-бабаларымыздың қанша ғасырлар бойы бізге әкеп берген жеріне ие болу, тәуелсіздігімізді ары қарай нығайту, тәуелсіз елімізді ары қарай дамыту осы сіздердің қолдарыңызда, жастар. Сондықтан осы аянбай еңбек етіңіздер. Мына бүгінгі реформа президентіне 5-ші рет айтып отырмын, өзінің көп құзыретті сіздерге беріп отыр. Бәріміз қоғам болып қоғамның қажеттілігіне бірге жұмыс жасайық деп отырмын. Осы жұмыста сіздерге табыс тілеймін. Рахмет.